Аға буын өкілдерінің қамқорлығы облыстық ардагерлер кеңесі мектепке жол акциясы аясында оқушыларға тарту жасады. Қариялар зейнетақыларының бір бөлігін балғындарды қажет кеңсе тауарларымен қамтуға жұмсапты. Эльвина Аблязизова бір аптадан соң үш баласын жетектеп мектепке барады. Кіші қызы Азиза үшін бұл күн тіптен ерекше болмақ. Балғын даярлық тобының оқушысы атанады. Қазір отбасы білім күніне қызу дайындық үстінде екен. Мектеп формасы бар, енді кеңсе тауарларын алу қажет. Бұл іске жалғыз басты анаға облыстық ардагерлер кеңесі көмекке келді. Мен үш баланың анасымын. Өзім өсіріп келе жатырым. Қиын енді кішкентай қызым нөлевой классқа барады. Азиза деген қызым. Біреуіне болса да көп-көп көмек рахметімді айтқым келеді. Оқушы сөмкесі, дәптер, күнделік пен түрлі түсті қарындаштар бір сөзбен айтқанда үстел үстінде жатқандардың барлығы әрбір баланың сабағына қажет дүниелер. Мұндай игі бастаманы облыстық ардагерлер кеңесінің үш тұрақты комиссиясының мүшелері ұсыныпты. Зейнетақыларының бір бөлігін жерлестеріміз 5-1-дей балғынды кеңсе тауарларымен қамтуға жұмсаған. Бұл шара барлық тәріне деға үлгенеге болады ғой деп ойлаймын, себебі бізде көп балалы атаналар құдайға шүкір көбейіп келе жатыр. Олардың барлығы бірдей өздерінің балаларын дайындауға әрине жағдайлары келе бермейді бүгінгі таңда. Біз қолдадық, қолымыздан келген көмегімізді көрсетіп жатырмыз. Себебі аға буын өкілдері әрдайым балаларын мынау көп балаларды қолдап, әсіресе оқуға баратын кезде қолда көрсетпесе кім көрсетеді онда қолдауды. Балғындарды өз немерелерінде көретін бұл жанда жаңа оқу жылында балаларға сәттілік тілеп баталарын берді. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.